Сондай ақ ол екеуіне қараңызшы, ол екеуін зікірме дейді. Зікірме деген не білеміз бе? Уәлә тәнһәрһума дейді. Ол жекіріп ұрсып тұрып сөйлеу. Мен кейбір кісілерді көремін, ата анасына бақырып сөйлейді, бірге жұмыс жасайды. Әкесіне әңгіме айтатындар бар. Кім саған права берді әкеге әңгіме айтуға? Қандай хақың бар сенің? Ертең саған дәл сондай перзент келеді, саған әңгіме айтатын. Оның 10 есе саған көрсететін бала болады сенде, Құдай қаласа. Ана өсіріп отырып қой. Мәпелеп, ішпей, жемей, әкем маған үйткен жоқ, бүйткен жоқ деп істеп отырып қой бала шағамызға. Егер өзі әкеміздің алдында құрметін қоймаса ғана бала бізге 10 есе қып қайтарады, біліңіздер. Мәпелеп өсіріп отқан. Сол үшін ата-ананың алдында құрметті ғой, жекіп сөйлеуге болмайды. Мен әкеге мен жекіп сөйледім бе? Әкенің көңіліне қараған жоқпын ба? Әкеге мен сөз қайтаруға үйрендім ба? Білең, менің әйелім де бар, оны қарап отыр. Әйелім де қайтаратын болады. Мүмкін мен алды қайтармайтын шығар. Бірақ мен жоқ кезде қайтарады. Өйткені ол күйеуінің күштілігін біледі де. А күйеу оның тілінен шыға алмайтындығын біледі. Мен осыған келіп тұрған жоқ. Мәселен айтып тұрмын да. А оны көрген перзент ата-анасын құрметтемейді оны. Неге? Өйткені ол отбасында ешқандай бір рөл атқармайды да ол. Жай ғана кемпір шал да. Қаласа айтқанын жасайды, қаласа жасамайды, қаласа әңгіме айтады. Бұзақы жасайды, өзі біледі да. Ал егер де біз құрметтейтін болсақ, құрметті ғой. Онда әйелім құрметтейді. Біліңіз де, ата-ананы біз құрметтеудің артында, біліңіз, ата-анамызды әйеліміз құрметтейді. Сен құрметтемеген ата-ана әйелге керек пе? Ата-анасы бар ғой оның. Сол үшін біз құрметтейік. Бізді әйеліміз екеуміз құрметтесек, бала-шағамыз ата-анамызды құрметтейді, құрметті ғой. Сонда иншалла біздің отбасымыз бақытты отбасы болады. Қараңыздар, ол екеуіне қараң, кішірейіп мейірім құшағын жай дейді. Әдемі сөз сөйлесе. وقل لهما قولا كريما دید. Әдемі жұмсақ, олар жақсы көретін сөз сөйле дейді. Ол екеуіне мейірім құшағын жайсай дейді. Және де дұға қыл дейді. О Раббым, ол екеуі менің кішкентайымда мейірімін төккенде, сен де оларды мейіріміңе бөле гөр дейді. Қараң, кішкентай кезде біз мейірімді бөледі ғой. Жақсы көрді ғой бізді. Бізбен қуанды ғой. Сөйлегенде тай-тай басқан кезде қуанды ғой. Дұрыс па? Бақшаға баруымызбен қуанды, мектепке баруымызбен қуанды, мектеп бітіруімізбен қуанды, отбасы құруымызбен қуанды, дүниеге перзент әкелсек онымен қуанды. Тек қуанып келіп жатыр ғой құрметті ағай. Неге біз дұға қылмасқа? Неге қызмет жасамауға? Сол үшін құрметті ағай, әрқашанда бала ата-аналарымыздың қызметін жасайық. Және де әрқашанда олардың ізгілікке бұйырған бұйрықтарын әрқашанда орындайық құрметті ағайын. Бағана айттық қой, ата-анамыз өмірде болса олардың қызметінде болайық құрметті ағайын. Егер ата-анамыз өмірден өткен болса, құрметті ағайын, олардың хақысы үшін дұға етейік. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде келеді ғой, адам өмірден өткен кезде артында үш нәрсе барып тұрады, қалған нәрсенің бәрі үзіледі дейді. Баратын алғашқы нәрсе, соның бірі құрметті ағайын, уәладун салихун йәдъу ләһу, артынан дұға қылатын перзентін жасаған дұға тілек дейді. Біліңіздер, марқұм ата-аналарымызға, ата-бабаларымызға жасаған дұға тілектеріміз құрметті ағайын сөзсіз барады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтып жатыр құрметті ағайын. Сол үшін марқұм болса хақысына дұға етін құрметті ағайын. Әрине, бізде бір үрдіс бар. Жұма сайын, бейсенбі сайын мешітке келіп Құран бағыштатамыз. Перзент ретінде өзіміз оқып бағыштай алмаймыз ба? Пайдасы өзіміз Құран үйрене аламыз. Жүрегіміз Алланың кәләмі болады. Жын-жыбыр деген нәрсе жамандық бізде болмайды. Отбасыда Құран оқылды ма, береке болады. Екінші мәселе, сіз өзіңіз ата-анаңызға өзгелерден көрі жүрекпен дұға жасауға лайықтырақсыздар. Сол үшін марқұм болса неғыңыздар құрметті ағайын, олардың хақысына дұға етіңіздер. Алла тағала баршамыз естіген білген нәрселерімізге амал ететін ізгі салихалы құлдарын сабынан етсін иншалла. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Әрқашанда ата-анасын құрметтейтін, ата-анасын разын алатын жастарымыз көп болсын. Алла тірі ата-аналарымыздың денін сау, өмір жастарын ұзақ, әрқашанда жанымызда күліп ойнап біздің бақытымыз болып жүре беруін нәсіп етсін. Марқұмдарын өз рахымына бөлесін. Уа ахиру дуана, әлхамдулиллахи раббиль аламин. Аллаһу акбар.